Сәлем, достар! Сәлем, сәлем, достар! Сәлем, сәлем, достар! Достар, бүгін бізде керемет видео. 24 сағат бойы Барби өмірін сүретін боламыз. Иә, қыздар, иә? Розовый түсте. Қыздар розовый киімдерін киіп алды. Енді қазір өте қызықты видео болайын деп тұр. Өйткені біз қазір Ханшайым Плазаға барамыз. Розовый түсті тәттілермен тамақтанамыз. Розовый түсті киім, ойыншық барлығын көреміз, иә? Ал кеттік, достар, бізбен бірге болыңыздар. Достар, міне біз жолға шықтық. Қазір автобуспен барайын деп шештік. Міне қыздар дайын тұр. Айым. Ал достар, біз Барби қыздар ойын алаңында ойнауға келдік. Қазір ойын алаңында кішкене ойнап аламыз. Одан кейін мына жерде, достар, Ханшайым Плаза бар ғой. Сол Ханшайым Плазаға кіріп, розовый түсті тамақтармен тамақтанатын боламыз, иә, тәттілер, иә? Иә. Ал, сәттілік бізге. Айым. Абайлаңдар, қыздар. Барби қыздар мына жерде ойнаймын деп жатыр. Бір жерінде ауыртып алмаңдар, қыздар, ауыздарың ұрып. Мақұл? Жай, жай жүріңдер. Жақсылап, мықтылап ұстамаңдар. Жер су емес па? Қазір бізге жаңбыр жауған. Жаңбыр болып қалмасын, үстердің бәрі су-су болып қорқып тұр. Айым, жеттің ба? Өзі Барби деген шапка киіп апты, достар. Ақбаян, су емес па ол? Жаңа бізге жаңбыр жауып еді, үстердің бәрі құртылып қалмасын. Абайлап түсіңдер. Молодец. Ууу, күшті. Бүгін бізге керемет күн болайын деп тұр, иә? Құдай қаласа. Қыздар ойнатуға алып келді мамасы Барби. Барби қыздарды. Дала жел болып тұр, достар. Міне ғой. Айым қақта жүр. Айымға ұнап қалды ау деймін мынау. Жаңа автобустан түсіп қалдық та біз негізі. Сосын осы жерге келе салдық. Қыздар, абайла. Айым, жаным, абайла. Ау. Ақбаян қиын нәрсені істейін деп жатыр, иә? Абайла. Шалбарың су болыпты ғой, Ақбаян. Айым, сіз қайда кеттіңіз, Айым ханым? Отыра ғой, жан. Сырғанайсың ба, жан? Сырғайнай. Ууу, күшті. Ой, Ақбаян, абайла, жан. Абайла. Аха. Молодец, Ақбаян жеңіске жетті, иә? Қиын. Қиын. Айым, мен аузымды ұрдым. Айым жаңа аузын ұрып алды, енді жылап жүр. Жаным, жаным, болды, жаным, жаным. Достар, бізде ондай-ондай болып тұрады. Бәрі керемет бола бермейді. Болды, жылама, жан. Ондай қыз жерге шықпаңдаршы, қыздарым, темір андай. Ана жерден құлап қалды темірге. Аузын ұрып алды кішкене. Болды, жылама, жаным сол. Барби қызды мамасы көтеріп алды. Жылауын тоқтатпай жатыр өзі. Кішкене жылауын қояды, өзі ақылы көп, иә? Мына келе жатырмыз Ханшайым Плазаға. Жақындап қалдық. Барби қыздар жүр. Ей, жан, жаным. Şimdi қазір кіреміз, достар, бізбен бірге болыңыздар. Қызықты сәттерді түсіретін боламыз. Міне, достар, біз Ханшайым Плазаға келдік. Ана жерге суретке түсемін деп жатыр қыздар. Достар, біз суретке түсіретін күшті фон тауып алды Барби қыздар. Кока-коланікі. Ақбаян, қандай екен, әдемі бе екен? Күшті ме екен, Айым? Айым, күшті ма? Молодец. Фотосессия жасап жатырмыз біз қазір. Ана жерде тұрған машинаға мінгісі келіп тұр. Міне, мына жерде келдік біз. Қазір розовый заттар аз екен. Круассан алайын деп жатырмыз. Сосын мына жерде макарон саламыз розовый. Аламыз, аламыз. Достар, біз қазір заказ күтіп отырмыз. Көңіл күйлерің қалай, Барби ханымдар? Күшті ма? Барби ханым, көңіл күйіңіз қалай? Барби ханым. Барби ханым. Көңіл күйіңіз қалай? Уай, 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 уай. Южан. Міне достар, біздің розовый тағамдарымыз келді. Ақбаян, Айым. Міне достар, біздің розовый тағамдарымызбен тамақтанайын деп жатырмыз. Иә, жан. Ал қыздар, ас болсын. Міне, менің суым. Жей ғой, Айым, жан. Жеген атсаң, жей ғой. Мына, достар, мына розовый суымыз, розовый макарон салдық. Розовый түсті круассан алдық. Иә? Жей ғой. Мен жемеймін. Ұнамады ма? Су ішесің бе бірінші? Қазір ашып бер. Ал қыздар, ас болсын. Шөлде қапсыңдар ғой, қыздар. Ақбаян, өш тауыстың ба сен? Молодец, ас болсын. Жей ғой, жан. Ау. Не ол? Үстінде ақтау, тамеко сияқты ше. Пончики ма? Ол не? Жұмыс көрсетеміз. Қазір. Мына Ақбаян қазір. Мына жерде, ей, бері кел. Моти жегісі кеп жатыр екен. Моти аламыз қазір. Ақбаян, сол ма моти? Қайсысы? Сол ма? Міне, әперейін деп жатыр әпше. Болды, жүр. Міне достар, бізде қазір моти да келді. Қазір берем, қызым. Негізі қыздар алғаш рет жеп жатыр макарон, моти дегендерді. Ақбаян, дәмі қандай екен мотидің? Керемет пе екен? Айым, дәмі қандай екен мотидің? Күшті ма? Ас болсын. Ішінде не қосқан ішінде? Кәдімгі ішінде не бар екен? Мармелад сияқты ау деймін, сүзбе сондайдан жасалған ау. А, мармелад. Мармелад, иә. Мармелад. Іше беріңдер, ас болсын. Ал, аха. Иә, домалақ домалақ, кішкентай қоңыр шықты, иә? Іше қойыңдар. Не? Мармелад, ішінде клубника, бәрі қосылған екен ғой, қызым, сүзбе. Ас болсын. Жей қойыңдар, жеп алыңдар. Қазір сосын қайда барамыз, қыздар? Қайда барамыз сосын, Ақбаян? Машинаға. Машинаға ма? Бұлар машина аралаймыз деп жатыр. Қазір сосын машинаға барамыз. Қыздар әлі жеп жатыр. Тағамдарын розовый. Ұнамай ма? Құлпынай ұнамайды дейді. Маған аузыңа сала. Бүгін Барби өмірін сүреміз деп барлығын жеп көріп жатырмыз. Иә, қыздар, иә? Біз тәттілерден шықтық. Енді мыналар машина, машина деп жатыр. Әрең ұстап отырмын. Енді қазір машинаға барып сұрап көреміз. Айым, неге мінесің? Ал біз ақыры машинаны алдық. Нағыз бір түйіп тұр. Мен ақ машина, қара машина аламын деп. Ақбаян, Айым, итерші. Арқасынан итеріп жүрәкші. Айым, ал біз машинаны алдық. Осы машинамен қазір Ханшайым плазаны аралайын деп тұрмыз. Айым, Айым, Айым арманына жетті. Қазір кезектесіп 30 минут қалдым. Қазір Ақбаянда екеуі бірге айдап жүреді кезектесіп. Жарты сағат уақытымыз бар, осымен қазір өткіземіз. Достар, міне осылай біз жүрміз. Мына қызды итеріп жүрміз. Ақбаянның настроение жоқ. Ал, сыртқа шығуға болмайды, жан. Көңіл күйді түсірмейміз, Ақбаян. Қазір Айымды отырғызып болайын, сосын саған берем ғой, жарай ма? Иә, сосын сен түсесің, мақұл? Бұл қара машина қалап тұр. Енді қазір Ақбаян машина мінеді. Үлкен қыз болса да машина мінеді. Айым сіңілісі итеріп жатыр оны, иә? У, деп қиратпа мына жердің бәрін. Мына жерде күшті магазиндер бар екен. Ал достар, біз Ханшайым Плазадамыз. Қазір киімдер көруге келе жатырмыз, иә? Міне біз заттар, детский заттар. Сендер розовый түсті заттар алуларың керек, иә? Мына жақта неше түрлі розовый түсті заттар бар екен, достар. Розовый, қайсысы розовый? А, розовый болды. Вау, неше түрлі. Неше түрлі күшті-күшті ойыншықтар бар екен мына жерде. Ол не екен? Ақбаян, тиме. Тиме, ол розовый емес қой. Мына жерде неше қыздар шашқа тағатынға келдік. Алам деп тұр, розовый түсі, қараңыздаршы, неше түрлі заттар бар екен. Күшті. Қайсысын аласың сен? Аха, осы екеуін осыны алыңдар ма? Иә. Тағып жүресіңдер ғой, иә? Иә. Тастамай әдемі тағып жүреміз, иә? Қазір мына жерде розовый кроссовкалар көп екен. Әдемі әдемі. Скидкада тұр екен, достар. 25. Ол шеті ғана розовый екен, иә? Аяқ киім көріп жүрміз біз, розовый түсті аяқ киім жоқ екен. Вау, Барби розовый түсті өзінің орындығын тауып алды, иә? Розовый аяқ киімдер детский жақ бар ма екен? Вау, Барбидің күшті аяқ киімін тауып алдық, достар, розовый. Қараңдаршы, кән көрсетші, әдемі, кән көрсетші. Әдемі екен, иә? Күшті аяқ киім. Ол розовый емес қой, айым, алуға болмайды ғой. Мынаны қарашы, мына жерде әдемі аяқ киімдер бар екен. Ау, достар, мини кішкентай розовый аяқ киімдер. Мына көк аяқ киім әдемі екен, бірақ розовый түсі жоқ екен. Мыналардың іші розовый екен. Мына жерде розовый екен, иә? Мына. Аха, қайсысын аласың? Жарайды. Сен таңда. Так, достар, біз мынандай шаш алып тұрмыз. Сол шашты аласыңдар ма? Кән көрсетіңдерші. Шашты аласыңдар, иә? Ободокты қойып қоямыз. Ободокты алмаймыз дейді, шаш аламыз дейді оның орнына. Қоя салыңдар, жаным, жаным, керек емес дейді. Қисайып қалған. Қисайып қалған, ұнамай қалды. Міне көрсетші. Тағып алдық. Әдемі болды. Кән, Айым, сен көрсетші, Ақбаян. Нағыз Барби болдыңдар енді, иә? Күшті болды, ә? Жаным, жаным. Ау. Қазір ашпа, ашпа, ашпа. Ала ғой. Так, розовый чипсы алды қыздар. Барбилер. Қазір бөпемізге агуш алайын деп жатырмыз. Банан агуш алдым өзім. Екеуін алдың ба, қызым? Молодец. Иә. Түрінде мына жерде не бар екен розовый, достар, көрсеңіздер айта отырыңыздар. Күлгін түсі ол, иә. Аша розовый емес. Так, розовый тағы не алсақ болады? Розовый. Үлкен екен, иә, жаным? Мына жерде киречки бар екен. Ал, достар, мына жерде қазір розовый құлпынай. Іздеп таппай жүр. Жоқ, шоколад алмаңдар. Ай, мына жерде екен, жүр қыздар, міне. Ұстап көріп жатсың ба, шейін? Вау, розовый тук па? Розовый тук алыңдар. Ха-ха, колбаса достар жата ма розовый тук? Иә. Міне Аха, жүріңдер ал. Так, басқа не аламыз? Мына жерде не бар? Банан алдыңыз ба? Банан алмадым. Иә. Банан алған жоқпын, енді аламын. Жасаймыз ба сондай? Бұлар банан шоколаде жасап беріңдер деп жатыр маған. Ал достар, біз заттарымызды алып, бір пакет қылып үйге қайттық, иә? Ханшайым Плазадағы бүгінгі күніміз аяқталды. Енді қазір үйге барып чек распаковка, чек түсіреміз. Жейміз қазір үйге барып. Ал достар, біз қайттық. Ханшайым Плазадан. Бір пакетімізге толтырып алдық. Қазір не алғанымыз үйге барып распаковка чек болады. Бізбен бірге болыңыздар, достар. Міне, достар, біз үйге келдік. Распаковка чек. Жаңа біз қандай заттар алдық, соны көрсетейін деп шештік, достар. Міне, Ақбаянның алған заттары: шаш мынандай розовый, ободок алды. Сосын чипсы алды и тук тук и мына сулары бар, жаңағы өздері ішіп келді. Болды. Келесі Айымның алғаны. Айым да шаш алды, бірақ бұл мынандай түрі. Жарайды, қазір таласпаңдар, екеуін бірдей қылып беремін. Тук алды и чипсы алды Айым. Сосын ободогын көрсетші сен, қандай. Міне, осы, достар, осылай болды. Видеомыз ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, бізді қолдауды ұмытпаңыздар.